Ондаған мың венесуэлалық Колумбия шекарасынан өтер күнді асыға күтіп жүр. Евроньюс телеарнасының тілшісі Моника Пина колумбиялық Кукута шекара бекетінің қасында орналасқан Симон Боливар көпіріне барыпты. Венесуэламен арадағы шекара бұл жерден не бары бірнеше 100 метр жерде. Мен Колумбия жағында тұрмын. Бұл жерде 40 мыңдай адам бар. Күн сайын осыншама адам көпірден өтеді, дейді тілші. Миграциялық қызмет кеңсесі күн сайын 3,5 мыңдай адамның ғана паспортына мөр басады екен. Бұл үшін адамдар қалтасындағы соңғы ақшасын беруге дайын. Венесуэладағы саяси тұрақсыздықпен 2600% деңгейіндегі инфляцияның кесірінен былтыр елде дәрі-дәрмек тапшылығы орын алды. Тұрғындар азық-түліктен тарықты, бұлаздай туберкулез бен безгек өршіді деген хабар тарады. Ресми мәліметтерге сүйенсек, былтыр 2 миллионға тарта адам Венесуэладан бас сауғалапты. Еркін сауда туралы Солтүстік Америкалық келісім 13-14 сәуірде Перуде өтетін саммитке дейін қайта қаралмайды, деп хабарлайды CNBC. Лимадағы саммитке АКШ президенті Дональд Трамп пен оның мексикалық әріптесі Энрике Пеня Ниета және Канаданың премьер-министрі Джастин Трюдо келеді, деп күтілуде. Басылымның жазуынша келісіммен қатар бұл жиында өзге де мәселелер қаралады. Дональд Трамп АКШ-қа импортталар болатқа 25%, ал алюминийге 10% баж салығын енгізу керектігін мәлімдеген еді. Нафта бойынша келісімдер аяқталмай, бұл салық Мексика мен Канадаға салынбайды. Ал келіссөздер сәтті болса, бұл екі елден жеткізілер болат пен алюминийге салынар салық мүлдем алынып тасталады. АКШ, Канада мен Мексика солтүстік америкалық аймақта еркін сауда жасау керектігі жөніндегі келіссөздерді былтырдан бері жүргізіп келеді. Нафтаны АКШ үшін тиімсіз деп санаған Трамп тіпті осы келісімнен бас тартамын деп те мәлімдеген болатын. Сирек кездесетін синдромға шалдыққан америкалық дәрігер алдына келген науқастардың ауруын сезеді екен. Бұл туралы BBC дайындаған сюжеттен көре аласыздар. Доктор Джоэл Салинас дәлме-дәл синестезия деп аталатын тосын ауруға бала кезінен тап болған. Синестезия тым сезімтал адамдарға тән феномен. Кейбір адамдар музыканы тыңдаған кезде сол әуездің дәмін сезеді. Енді бірі әріп әлде санға қараған кезде оның түсі бар екенін аңғарады. Мұны менің мұйымдағы талшықтардың ақауымен түсіндіруге болады. Өйткені өзге адамдардың қиналғанын жан тәніммен сеземін. Егер сізге ауа жетпей деміксеңіз, мен де тұншығып қинала бастаймын. Егер қорықсаңыз, қобалжимын. Дәрігер тосын құбылысты осылай түсіндіреді. Салинас жасөспірім кезінен ақ шектен тыс сезімтал екендігін ұғынған. Өзгелерге көмектескен кезде өзінің жеңілдеп сала беретінін аңғарады. Кейін дәрігер боламын деп армандап медицина саласына бет бұрады. Ауыр жарақат алған адамдардың қиналысын оқып жүрген кезде сезініп, біраз әбігерге түскен екен. Енді оның гиперэмпатиясы пациенттерді емдеуге көмектеседі. Уайрат басылымының тілшілері Анджела Уотер Каттер мен Эмма Грей Элис мемді түсіндіріп беретін гидті жасапты. Осының көмегімен бүгінде кеңінен танымал медиа нысандардың тарихын білуге болады. Жалпы мем терминін алғаш рет биолог-эволюционист Ричард Докинс енгізген еді. Ол тіпті ғаламтор пайда болмастан бұрын музыкалық әуендер мен өнер стильдері секілді мәдени идеялардың геннен айырмашылығы болмайтынын айтып кетті. Бірақ қазіргі қолданушылар үшін мем бар болғаны әлеуметтік желіде өріп жүрген балалардың ит мысықтың фотосуреттері, хэштегтер, гифтер мен видео ғана. Осылайша мемдер кезінде Докинс айтып кеткен түсініктің аясымен шектелмеді, оның эволюциясы тез дамығаны соншалық жануарлардың бейқам кескіні ақша табу құралына айналды, деп жазады басылым. Қазіргі түсінікке сүйенсек, мемдер 1990-шы жылдардың орта шенінде пайда болыпты. Бұл кезде шығандар мен биші балалардың пикселдік кескінінің өзі танымал болатын. Кейін бұл мемдердің жаппай танылуына YouTube әсер етті. Twitter, Facebook және өзге де әлеуметтік желілер пайда болғаннан кейін күлкілі кескіндер мен әсіресе GIF реакциялар көптеп тарала бастады. Қазіргі таңда мемдер адамдарды күлдіру үшін жасалмайды. Осы бейне арқылы өзіңіздің саяси ұстанымыңыз бен мәдени деңгейіңізді көрсетіп, қала берді ақша табу құралы ретінде де қолдана аласыз.